Тасқын судан зардап шеккен өңірлерде оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуге сапалы дайындала алмайды. Бұл туралы сенатор Ғалиасқар Сарыбаев өзінің депутаттық сауалында көтерді. Тасқын салдарынан еліміздегі көптеген мектепте оқушылар қашықтан оқытылып жатыр. Балалардың алдыңғы сынақта сапалы дайындалуға мүмкіндігі де жағдайы да жоқ, деді депутат. Сондықтан жауапты министрлік судан зардап шеккен өңірлердегі оқушыларға көмек көрсету қажет деді. Алдымен түлектердің құжаттарын тезірек қалпына келтіріп, содан соң олардың даярлығы мен оқуға түсуіне жәрдемдесу қажет екенін айтты. Ведомстволар үшін талапкерлер оқушылар емес, екіншісі үшін әлі студенттер емес. Осыған байланысты біз зардап шеккен аймақтардағы оқу бітіретін түлектердің тағдырына алаңдаймыз. Апатты табиғи жағдайға байланысты бұл балалардың ұлттық бірыңғай тестілеуде төмен нәтиже алып, мемлекеттік білім беру гранттарына қол жеткізе алмай қалуы сөзсіз.